Сәлем, сәлем, сәлем. Сізбе Алмас Ақын, рухани ұстаз, психосоматолог, практик. Әйелдер жайлы негативті үшінші наным сенім. Ол қандай дейсіз бе? Тыныш өмір сүргін келсе, әйеліңді қысыммен ұстап отыр. Я, әдетте көп естіген шығармыз, құрметті ер кісілер. Әйелді бастан. Я, немесе қатынды бастан. Баланы жастан. Осылай тәрбиелеу керек, деп па? Бірақ өкінішке орай, сондай қайдамен өмір сүрген жігіттеріміз ерте сынып жатады. Яғни, 50-55 жасында жүректен кетіп жатады. Өкінішті. Сондықтан, құрметті ер кісілер, білеміз, статистика бойынша әйелдердің өмір жасы бізге қарағанда ұзағырақ өмір сүреді. Неге? Неге бәсе? Себептері әртүрлі. Өйткені бүкіл энергиямызды біз соларды тәрбиелеуге, қысымда ұстауға жұмсағаннан да, сөйтіп өмірлік энергиямыз құрып кетеді өкінішке орай. Сондықтан, құрметті еркектер, өмірлік энергиямызды сақтайық. Резервті сарқылмайық. Біз әйелдерді тәрбиелеу үшін келген жоқпыз мына өмірге. Құрметті жігіттер, еркектер, мырзалар, ағалар, біз мына өмірге әйелден тыныштық пен рахатты сезіну үшін келдік. Я, өйткені Құранда солай айтылады. Хауа анамызды Адам алейхиссаламға не үшін жіберді деген кезде Хауа анамыз бәрін айтып береді Құрандағы қиссай. Енді жаңағы осы негативті наным сенімге қандай альтернативті позитивті жаңа наным сенімді енгізсек болады, құрметті ер кісілер. Яғни тыныш өмір сүргің келсе, әйелді қысыммен ұстап отыр дегеннің орнына, менің жан дүниемде тыныштық болса, сыртымда да тыныштық болады. Менің ішкі күйім, жан дүнием тыныштық болса, сыртқы ортада тыныштық болады. Осы қайдан ұстансақ, Құдай қаласа. Сыртқы ортаның әр түрлі кризис, негативті жағдайы бізге әсер етпейді. Өйткені біздің жан дүниемізде тыныштық. Түсіндіре алдым ба? Бұл лайфхакты қолдансаңыздар болады. Қалай қолдансақ болады? Өте оңай нәрсе, өте бір тиімді оңай практика бар. Ол қалай? Таңертең тұрған кезде мен өзімнің Алланың құлы екенімді барынша мойындап, менің жанұям, менің әйелім, менің балашағам, менің дүнием, барлығы менікі емес, Алланікі деп тапсыру. Жүрегіме Алланы орнатамын, тыныштық орнайды. Менің ішкі жан күйім тынышталады. Болды, қалғанның барлығы екінші орынға өтеді. Осы практиканы 40 күн істесек, Құдай қаласа 41-ші күні жүрегімізде керемет күшті тыныштық орнайды деп ойлаймын. Лайфхак қолдануға болады. Ал енді барлық жан дүниемді ашып, онымен жұмыс жасағым келсе, онда мен сізді өзімнің супер практикалық курстарымда күтемін. 20 күн марафон бар, мен баймын курсы бар, және психосоматолог практик курсы бар. Қайсы сізге тиімді ыңғайлы, соған шақырамын. Бізге ниетпен Алмас Ақын. Йоқ, кезкенше.